Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Эфирде биржа Ерболат Мұхамеджанмен. Сонымен осы аптаның ең бір биржа қатысты қызықты ақпараты бұл АКШ Федералды резерв жүйесі базалық мөлшерлемені 0,125% процентке арттырды. Былай айтқан кезде нәтижесінде базалық мөлшерлеме 0,175 шамамен 1%-тен 1,125%-ке дейін көтерілді. Сонымен бірге федералды резерв жүйесі биыл облигациялар мен құнды қағаздарға салынатын қаржы көлемін қысқартатынын мәлімдеді. Бұл шешім Bloomberg пен Reuters агенттіктері жүргізген сауалнама нәтижесімен сәйкес келген. Бұған дейін реттеу үшін наурызда базалық мөлшерлемені көтермек болған еді. Ал Федералды резерв жүйесінің ашық нарық комитетінің көптеген мүшелері маусымдағы отырыс қорытындысы бойынша базалық мөлшерлеме 2017 жылы 1,375%-тік деңгейге дейін тағы да көтерілу мүмкін деген пікір айтады. Егер ол көтерілсе, шикізатқа тәуелді мемлекеттер үшін оңай соқпайды. Яғни барлығыңыз білесіздер, себебі шикізат әлемде долларға сатылатын барлығыңыз білесіздер. Нәтижесінде ол елдерде девальвация орын алуы да мүмкін. Ал дәл бүгін шамамен 1 доллар 319 теңге 70 тиынға беріліп тұр. Яғни шамамен 2 теңге 5 тиынға өскен осы бүгінгі күні. Ал мұнай экспорттаушы елдер ұйымының шикізат экспортындағы табысы соңғы 11 жылдағы ең төмен көрсеткішке түсті. Жалпы ұйымға мүше бүкіл ел былтыр әлемдік нарықта сатқан қара алтыннан 446 миллиард доллар пайда көрген. Бұл 2015 жылмен салыстырғанда 13%-ке кем. Ал 2016 жылы ұйымға мүше елдер арасында экспорттық табысын көбейткен жалғыз мемлекет Иран болған еді. Оның табысы 1,5 есе өскен. Былтырғы жылдың аяғында ОПЕК және осы ұйымға кірмейтін бірқатар ел жарты жылға мұнай өндірісін азайтуға келіскен. Мамыр айында келісім мерзімін тағы да 9 айға ұзартты. Ал дәл қазіргі уақытта Brent маркалы мұнайдың бағасы 47 доллар. Дәл қазір берілу керек бізде 47 доллар 52 цент. Ал YTI 44 доллар 85 цент болып отыр. Елімізде тағы да 44 ірі ұлттық компания сатылымға шығады. Елордада өткен Астана экономикалық форумында Самұрық-Қазына әл-ауқат қоры компаниясының төрағасы Өмірзек Шүкеев осындай мәлімдеме жасады. Ұлттық қордың қазір корпоративтік орталығы трансформация аясында коммерциялық, стратегиялық, инвестициялық холдингке айналу жұмысын толық орындап отыр. Форумда жекешелендіру бағдарламасын ілгерілендіру атты панельдік сессия бойынша компания ұйымдастыру жұмысын жүргізіп, шетелдік қонақтарға, яғни Қазақстанның еркін саудаға шығарылған компаниялар туралы толық ақпарат беріп жатты. Жалпы елімізде 2020 жылға дейін 500-ге тарта компанияның бәсекелес ортаға беруге шешім қабылданған еді. Соның басым бөлігі Самұрық-Қазына үлесіндегі ұлттық компаниялар. Ал бұл дегеніміз мемлекеттің экономикаға араласпауы үшін нақты қадамдардың бірі болмақ. Себебі капиталистік жүйе үшін негізгі мақсат ол мемлекеттің экономикаға тікелей араласпай тек реттеуші болуы. Дәл қазір Өмірзек мырзаның пікірін тыңдайық. Дәл осы жағдайға байланысты. Екі тізім бар. Бірінші тізімде 175 ойсықтында орташа және майда нысандар болған. Олардың бәрі жекешелендіріп бітті деп айта болады. Екіншісі ірі компаниялар. Ірі компаниялар, 44 компания бар. Оның 10-ы сатылды. Ал кеше ғана Астана экономикалық форумында эксклюзив ақпарат естідім. Биржа бағдарламасын жүргізушісін, яғни мен үшін бұл ақпарат кәдімгідей таңғалдырды деуге болады. 1903 жылы Қазақстанда кен өндірген компания Лондон қор биржасында өзінің акциясын саудалаған. Бұл біздің ел үшін жақсы тарих. Ал сол тарихты зерттеген Астана халықаралық қаржы орталығының басқарушы директоры Саясат Нұрбек. Бағдарламаның яғни көрермендер үшін қызық болар деген оймен Саясат мырзаның пікірін назарларыңызға ұсынайық. Қарасам, бұл бәрі бизнес уақытында ағылшындар Британ империясының осында ашқан бизнестері бар. Көп ағылшындар бизнестері уақытында ол революцияға дейін 1920-шы ғасырдың басында бірнеше осында бизнес ашыпты. Мен солардың бәрін біреу-біреуден зерттедім. Қалай ашылды, тікелей инвестиция болды ма, облигация сатты ма, құнды қағаздар арқылы ашылды ма. Солардың бәрін қарап шыққанда осы Спасскийде 200 шақырым осыдан қазір Қарағанды облысы
кейін орны Нельсон Фелл деген британдық азамат келіп ашқан осында концессия арқылы британдық негізінде тіркелген компания және ол бірінші дүниежүзілік соғыстың алдында болғанда металдарға бағалары өсіп кеткен жағдайда акцияларды IPO шыққан онында. Екі IPO болған сонда уақытында 1910 жылы 600 000 фунтқа және 1914 жылы 1 миллион 250 000 фунтқа шыққан. Қазіргі ақшамен санағанда 20 миллион долларлық бір үлкен акциялар, құнды акциялар, құнды қағаздар. Сондықтан бұл өте қызық хикаялар. Меніңше, мына біздің қазіргі мына брендинг деп сөйледік қой. Осы осындай бір біз тарихымыздан қарауымыз керек сияқты. Қызықты фактілер мен хикаялар арқылы айтуымыз керек. Дұрыс айтасыз. Неге десеңіз, мына жалпылама ақпарат бергенде адамдар оны қабылдамайды. Ақпарат өте көп. Біздің сондай, мінекей қараңызшы, қызық факті. 100 жыл бұрын Қазақстанда дәл осы жерде 200 шақырым Астанадан британдық компаниялар жұмыс істеген және Лондон қорлық биржаға шыққан. Енді қысқасы, жаңа саясат Нұрбек Мырза 100 жыл бұрын деді. Дәл қазір мен сіздердің назарларыңызға бірнеше суреттерді көрсетейін, яғни картиналарды. Қараңыздар, мынау стандарт деген сол кездегі ағылшындардың газеті. Дәл сол жыл шыққан. Қараңыз, егер де сол тізімді бақылайтын болсақ, келесі слайдты көрсек, дәл осы слайдта міне Spask деген компанияның сол жерде өзінің IPO-ға шыққан туралы ақпарат көрсетіліп тұр. Яғни IPO-ға шығудың арқасында мен сіздерге айтайын, қазіргі ақшамен есептеген кезде Spask-тың сол кезде жинаған тапқан табысы 50 миллион доллар. Ойлаңыз, бірле шыққан кездегі. Ал бұл біз үшін ерекше. Мынау мысалы қазір көрсетіліп отырған бұл сол кездегі құнды қағаздың түрлері, яғни ол кезде электронды түрде жүрмеді. Өздеріңіз білесіздер, мүмкіндігінше қағаз жүзінде жүрді және қағаз жүзінде акциялар сатылған болатын. Бұл біз үшін құрметті көрермен үлкен тарихтың бір жетістігі болуы мүмкін. Себебі Қазақстан, Қазақтың тарихында орналасқан мына Астанадан 200 ғана шақырым жерде орналасқан сол кездегі Spask кен өндіруші компания өзінің акциясын Лондон қор биржасында саудалаған. Нәтижесінде үлкен көлемде қаражат тапқан. Бұл біздің ел үшін үлкен тарих. Тағы да бір сіздерге ақпаратты бере кетейін. Дәл сол Шыңғысханның, мысалға, Шыңғысханның жасаған системасының, яғни жүйесінің өзі сол кезде бізде вексель, мына салықтық жүйе, сонымен қатар биржалық жүйе, тауар биржасы деген мәселелерді де қозғаған. Сонда біз тарихымыз егер тереңірек үңілетін болсақ, биржа тарихы Қазақстанда сонау Шыңғысханның кезінен бар екені көрсетілген. Енді келесі біз енді қазіргі биржа тарихына келетін болайық, ол компаниялар активі. Компаниялар активіне келетін болсақ, шамамен осы жолғы ақпарат бойынша компаниялар активінде Қазтрансойл 14,92%-ке төмендеп кеткен. Яғни бағасы 1199.43 теңге. Енді бірақ бұған қатысты мен бір ақпаратты бергейін сіздерге. Қазтрансойл бағалы қағаздары, яғни Қазақстан қор биржасының ресми тізімінде тұрған Қазтрансойл, ол Қазақстан қор биржасында 2017 жылдың 30 мамырында филиалының, яғни лауазымды тұлғалардың әкімшілік жауапкершілікке тартылған туралы хабарлады. Яғни акциясын, бұл Қазтрансойлдың акциясын сатып алу керек. Неге? Бірінші кезекте Қазтрансойлдың бір акциясының құны потенциалды түрде 1470 теңгеге дейін көтерілу керек. Яғни екіншіден 2016 жылдан қаржылық есептік көрсеткіші бойынша баланстық құны 1550 теңгені құрады. Ал үшіншіден 27 маусымнан бастап жалпы сомада 15 миллиард теңге дивидендтер беріледі. Бұл жағдай Қазтрансойлдың акцияларына деген сұранысты жоғарылатады. Төртіншіден 30 маусым, яғни Қазтрансойл қаржылық есептік көрсеткіштерін жариялайды. Яғни осындай бірнеше өзгерістер Қазтрансойлдың акциясын сатып алуға болады деген ақпаратты береді. Ал келесі кезекте Кегоктың акциясын қарайтын болсақ, шамамен 1299 теңге 5,155%-ке дейін төмендеген. Енді бұл белгілі бір тұрғыда, энергетикалық тұрғыда, яғни төмендеген көрсетеді. Ал Кеселдің акциясы керінше өскен 5,156%. Ал бүгін ғана ақпарат шықты, осы Халық банктің Қазкомды толығымен сатып алғаны, яғни
толығымен сатты деген сөз. Нәтижесінде дәл қазір трендтік көрсеткішті 7,162% өскен. Және 63 теңге 67 тиынға саудалануда Қазақстан қор биржасында Халық банктің акциясы. Ал керісінше, егер де қарасаңыздар, төмендеп қарасаңыздар, Қазкомның акциясы 10,174% мүлдем төмендеп кеткен. Осыдан біраз уақыт бұрын, 2 апта бұрын 80 теңге көлемінде саудаланған болатын Қазкомның акциясы. Ал енді Қазминералсқа келейік. Қазминералсың акциясын сатып алуға болады. Әрине, мына жерде 1,109% төмен көрсеткішті көрсетіп отыр. Бірақ Қазминералс жылдың басында, Қазминералс 2017 жылдың 1-90-да қаржылай есептік көрсеткішін жариялады. Онда мыс өндірісі 16%-ке өскен байқаймыз. Яғни 17 тамызда компания бірінші жарты жылдығына арналған қаржылай есептік көрсеткішін көрсетті. Соған байланысты біз ойлаймыз, жылдың басында JP Morgan, UBS Қазминералсың потенциалды бағасын 2400-2700 теңгеге дейін өсірді. Яғни ұзақ мерзімге арналған бұл прогнозы, негізгі ұзақ мерзімге арналған болжамы JP Morgan-ның. Соңғы 6 айлық қорытындысы бойынша 2400 теңгеге дейін көтерілген. Қазіргі бағадан потенциал 20-25% бар. Ал келесі кезекте біз бас компаниясын қазір қарасаңыздар графикада шамамен 44504 теңге болып отыр. Яғни бас компаниясын сатып алуға болады. Неге? Себебі зауыттың өндіру қуаттылығын 400 мың тоннаға дейін өсіруді жариялап отыр. Жоспарлап отыр. Яғни қазіргі таңда 200 мың жалпы бастың жоспары бойынша 2019 жылдың аяғына дейін мыс пен никельдің өндірісін 1 миллион тоннаға дейін өсіруді жоспарлап отыр. Ал бас SPO-ға шығу арқылы Ресейдің нарығынан үлкен капитал тартқан болатын. SPO ол Санкт-Петербург қор биржасы жалпы баға барлық фактілерді қарастыра отырып 78 мың теңгеге өседі деген жоспар бар. Сондықтан бас компаниясының акциясын осы бастан сатуға болады. Тағы да сіздерге бір маңызды ақпарат айта кетейін, құрметті инвесторлар. Ол ең маңызды ақпарат бұл осы жақын арада Астана банкінің акциясы IPO-ға шығарылады. Нәтижесінде 1150 теңгеден шығайын деп отыр. Егер де сәйкесінше сол осы бастан сатып алуды бастасаңыздар, нәтижесінде жылдың соңына дейін 1478 теңгеге дейін өседі деген болжам бар. Ал бұл инвесторлар үшін бұл тек қана белгілі бір болжам. Ал егер де көптеп компанияның акциясын сатып алып, және компания өзінің Астана банкі қаржылық есептік көрсеткіштерін өзгертетін болса, нәтижесінде ол 1500-1700 теңгеге дейін компанияның бір акциясы өсу мүмкіншілігі бар. Нәтижесінде өзгерістер болуы мүмкін. Ал бүгінге негізгі берген ақпаратымыз осы. Алдағы уақытта біз дәл осы келесі аптада IPO-ға шығатын уақытына дейін Астана банкінің жалпы өзгерісі туралы біз әлде талқылайтын боламыз. Оған дейін бізбен бірге болыңыздар. Келесі аптада, келесі жұмада кездескенше сәттілік, бізбен бірге болсын.